Мен Надырбек Кайсар Надырбекұлы, Маңғыстау облысы экология департаменті бас маманы, инспектор. Бүгін 12 қаңтар 2024 жыл Қарақия ауданы Құрық ауылының әкімінің хабарлауы бойынша, яғни Каспий теңізінде Құрық ауылының жанында аққулардың өлігі табылуда. Осыған байланысты біз хабарлама түскен бойда лезде осы Құрық ауылына келіп, Каспий теңізінен лаборатория мамандарымен сынама алынды. Ол сынама біз Каспий теңізінен ластаушы заттар бар жоқ екенін анықтау үшін аламыз. Ол жерде лаборатория мамандары өздері тиісті методика бойынша анализ жасайды. Ол анализ қорытындысы 1 күн мен 5 күн аралығында дайын болады. Біздің департаменттің құзыретіне бұл құстың неден өлгендігін анықтамаймыз, бірақ не дегенмен біз Каспий теңізіне ластаушы заттардың төгілуін, яғни мұнай өнімдерінің қалдықтарының төгілуін анықтаймыз. Ол Каспий теңізінде ондай Каспий теңізінің сынама алынды. Сынамада мұнай өнімдері бар ма жоқ па? Ол мұнай өнімдері ол құстарға әсер етуі мүмкін. Біз сол жағын ғана анықтап бере аламыз. Ал именно ол мұнай өнімдерінен өлді ма, ол басқа да жағдайлар физикалық антропогендік факторлар әсер етті ма, ол жағын біз айта алмаймыз. Бізге Түпқараған ауданында хабарлама келетін болса, осындай аққулар өлімі жөнінде, бізде ол жақтан лезде барып, тез арада судан, яғни Каспий теңізіне сынамалар алатын боламыз.